Жеті жасар Виктория Ганяның еліміне өліміне қатысы бар күдікті ұсталды. Бұл туралы Қостанай облыстық соты мәлімдеді. Еске сала кетейік, Виктория Ганя ағымдағы жылы Рудный қаласында жоғалып кеткен. Куәгерлер оны белгісіз бір ер адамның алып кеткенін хабарлаған. Бұл бейнекамераға жазылып қалған екен. 23 мамырда қыз баланың денесі қала маңындағы тас жолдың шетіндегі сайдан табылды. Қылмыскерді іздеу жұмыстарының нәтижесінде 19 жастағы адам ұсталды. Оған кәмелет жасқа толмаған Виктория Ганяны азаптап өлтірді деген айып тағылып отыр. 20 шілде күні Рудный қалалық соты күдікті тұлғаны 10 тәулікке қамау туралы шешім қабылдады. Қаулы күшін жою үшін күдікті заңға сәйкес 3 күн ішінде шағым түсіре алады. Алайда оның тарапынан кері шағым болған жоқ. Бұл тартпау шарасы туралы қаулы бүгін күшіне енеді. Тергеу шараларын жүргізу тергеу комитетіне жүктеледі. Сот тұтқынға алу туралы санкция шығарады.